Бүгін қазақ телевизиясы тарихындағы айтулы күн. Осыдан тура 10 жыл бұрын тәулік бойы жаңалық беретін Хабар 24 арнасы құрылып, алғашқы эфирін таратты. Арнамыз жаста болса, халықтың көкейінде жүрген күрделі мәселелерді айтып, өзекті тақырыптарды тікелей эфирде қаузады. Хабар 24 аз уақыттың ішінде кең аудиториясын жинап үлгерді. Ел және шетелден соңғы жаңалықтарды күн-түн демей таратып, телеарнадағы жеделдіктің үлгісін қалыптастырды. Тәулік Күніне 24 сағат 24 шығарылым арқылы 300-ден астам ақпарат таратылады. 3, 2, 1. 2012 жылдың 1-ші қыркүйегі. Секундтарды тағатсыздан асанап, отандық телевизия саласына тай-тай басып, болмысы бөлек ерекше арна дүниеге келді. Міне содан бері 10 жыл сырғып өте шығыпты. Десе де тәулік бойы хабар тарататын еліміздің тұңғыш әрі жалғыз арнасы осы уақыт аралығында өз көрерменін қалыптастырып, жан-жақты толысқан арнаға айналды. Дәл қазір есімде 31 тамыз күні таңертең бәрімізді жинап алды да, түске дейін барып демалып ұйқыларын қандырып келіңдер. Өткені бүгін түнде ашыламыз. Түнгі сағат 12-ден кейін 1:42. Ешкімде жаңағы есінеп ұйқысы келіп отырмасын деп бәріміз үйге қайтарды. Эфирге түнгі сағат 12-де 1 болып шығатынды ескертті. Енді қуанғаннан бұрын үлкен жауапкершілік екенін өзім сол кезде байқадым. Таңның атысы мен күннің батысы Хабар 24 арнасының қызметкерлері көрермен қауымға сапалы әрі жылдам ақпарат жеткізу үшін талмай еңбектенеді. Бұл жерде тілшілер ғана емес, кадр сыртында бір материалды көрерменге жеткізу үшін бір қатар шығармашылық топ жұмыс істейді. Бейне операторлар, режиссерлар, дыбыс режиссерлары мен редакторлардың қызметін ерекше атап өткен жөн. Ал әрдайым оқиға орнынан табылатын арна тілшілері жылдамдыққа төселгені сонша кез келген жерден тікелей байланысқа шыға алады. Оған арнаның техникалық мүмкіндіктерін қосады. Дәл осындай форматтағы жарыстарды алдағы уақытта тұрақты өткізу жоспарланып отыр. Менде бар ақпараттар әзірге осы. Қуаныш, сөз кезегі өзіңізде. 10 жыл бойы осылай осындай үлгідегі жаңалықтарды беріп жүрміз. Еліміздегі және халықаралық деңгейде болсын, әлемдік деңгейде болсын, маңызды деген шаралар осында өтіп жатқан, басқа қалаларда өтіп жатқан сол жерден тікелей эфирде хабар таратамыз. Әрине, алғашқы құрылған жылдары бұндай техникалық мүмкіндіктер, басқа да жағдайлар бола қойған жоқ. Соған қарамастан барынша тырысып, біз әрбір маңызды оқиғадан тікелей хабарлар таратуға тырысатынбыз. Хабар 24 Қазақстандағы халықаралық тілшілер желісін қалыптастырған жалғыздарына. Арнаның меншікті тілшілері әлемнің 10 шақты елінде жұмыс істейді. Тағы 10-ға жоқ шет мемлекетте фрилансерлер желісі бар. Яғни төрткүл дүниенің төрінен хабар алып, жедел жаңалық жеткізіледі. Хабар 24 арнасы да осы өзінің биылғы ақпарат кеңістігінде қадам басқан 10 жылдығы қарсаңында тың жобалармен халыққа өте асығу үстінде. Шын айтуымыз керек, қазір таңның өзінде бізде 18 хабар эфирге шығып жатыр, жаңалықтардан бөлек. Оның 18-дің ол төртеуі жаңадан ашылған жобалар, тағы 3 жобаны біз тағы да қосымша ашайық деп отырмыз. Биылғы мерейтойында да көрерменге сан түрлі бағдарлама ұсынбақшы. Жаңа маусымға тартуы көп. Жаңалықтармен қатар халық үні, экономикасында бағдарламалар өзекті мәселені қаузайды. Ал бет-бебет араға жылдар салып, көрерменмен қайта қауышады. Кезінде хабар арнасының бренді болған бірегей жобаны басқарма төрағасы Берік Уәли жүргізеді. Бет-бебетке бірінші басшылар, министрлер мен облыс әкімдері тартылады. Тез, шынайы және жедел ақпарат жеткізу. Міне бұл Хабар 24 арнасының басты ұстанымы. 10 жыл бойы ел және әлемнің түкпір-түкпірінен кез келген ақпаратты жедел жеткізіп отырды. Тілшілер қауымы қайнаған оқиғаның ортасында жүріп, кез келген жаңалықты тікелей эфирде жеткізетін дәрежеге жетті. Мен мұны сеніммен айта аламын. Себебі менің де осы арнада қызмет еткеніме 10 жыл. Айнұр Қуатқызы, Мұрат Арыпханов, Хабар 24.